Менің атым Ақылбек. Бір күні анама көмектесу үшін базарға бардым. Анам маған: осы жерде тұра тұр, мен барып нан алып келейін, деді. Мен сол жерде тұрдым, жан-жағыма қарап, базардың шуын тыңдап. Сол кезде жерден бір бүктелген ақша көрдім. Шынымды айтсам, көзіме бірден түсіп кетті. Ешкім байқамай жатқан сияқты болды. Мен ақшаны алып қолыма ұстап тұрдым. Жолым болды деген осы. Мына ақшаны тауып алдым. Бәлкім бір тәтті алып жейтін шығармын, деп ойлап қалдым. Бір сәтке қатты қуанып кеттім. Бірақ дәл сол кезде жақын жерде бір әженің абдырап тұрғанын көрдім. Ол сөмкесін ашып жауып, бірдеңені іздеп жүр. Дауысы дірілдеп: ақшам қайда кеткен? Жерге түсіріп алдым ба? Ойбай басым, енді қайттым. Мен оның сөзін ести сала жүрегім шым ете қалды. Қолым қалтама барып, мынау сол кісінің ақшасы болуы мүмкін екенін бірден түсіндім. Әже жылап жіберейін деп тұр екен. Көңілім түсіп кетті. Сол сәтте қатты ойландым. Егер менің де анам жоғалтса ше, егер біреу тауып алып қайтармай кетсе ше, іштей ұялып кеттім. Сосын батыл болып әжеге қарай жүгірдім. Әже, сіз ақша жоғалттыңыз ба? Мен жерден тайып алдым. Мынау сіздікі болуы мүмкін, дедім. Ақшаны екі қолдап иесіне ұсындым. Әже көз жасымен күлімсіреп: иә балам, дәл менікі. Қандай жақсы болды. Өзіңе мың алғыс. Адал бала екенсің. Көп жаса айналайын, деп басымнан сипады. Сол сәтте ішім жылып кетті. Мен дұрыс істегенім үшін қатты қуандым. Анам да келіп қалып, әңгімені естігенде маған мақтанышпен қарады. жарайсың балам. Адалдық ең үлкен қазына. Мен сенімен мақтанамын, деді анам күлімсіреп. Сол кезде мен бір нәрсені қатты түсіндім. Тапқан ақша сенің ақшан емес. Иесін табуға тырысу керек. Жақсылық ешқашан зая кетпейді. осы оқиға маған бір өмірлік сабақ болды. Енді біреудің затын немесе ақшасын тапсам, бірден иесін іздеймін. Өйткені адалдық әр адамның жүрегінде болуы керек қасиет, деп Ақылбек өзінің басынан өткен оқиғасын аяқтады. Осындай мультфильмді қалай жасайтынын білмей отырсың ба? Ендеше осы парақшаға тіркеліп, алда төменге плюс қалдыр.